Ақтөбеде ата-аналар жануарларды қорғауға арналған заңның күшін жоюды талап етуде. Шала әзірленген құқықтық құжаттың кесірінен балаларымыз бұралқыларға таланып жатыр деп ашулы олар. Үш күн бұрын осы аймақта 12 жастағы оқушыны иесіз иттер талап өлтірген болатын. Осы қайғылы оқиғадан кейін ғана қалада бұралқыларды аулау басталды. Ақтөбелік ата-аналар жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңды депутаттар шала қабылдады деп ашынады. Халық алдында жаппай талқыламай санаулы еріктінің айтқанына еріп кетті деп отыр. Осы заң шыққалы ел бойынша иесіз ит мысықты аулау тоқтатылған еді. Зоозащитниктерге айтарым, мен түсінемін, ит жеті қазынаның бірі. Бірақ сіздер қайдан естідіңіздер ит адам жегенін? Дінде де жазылған тіпті ол деген. Қандай да бір мақлық адам өміріне қауіп төндіретін болса, оны өлтіруге адам. Адамға болады оны өлтіруге. Діннен де сұрау керек. Барлық жағынан қарастыру керек. Сіз не айтасыз? Әлеуметтік жағынан, халық жағынан не айтады деген сияқты. Сондай барлығынан сұрап барып шешімді заңды шығару керек. Белсенді ата-аналардың сұрауы бойынша 60-шы мектепте мұғалімдерге арналған оқу жылы соңындағы педагогикалық кеңестің жоспары өзгертілді. Бұл жолы жылдағыдай оқушылардың оқу үлгерімі емес, бұралқы иттердің жайы талқыланды. Өйткені осы мектептің бір оқушысы итке таланып өлім аузынан қалса, бірер күн бұрын 6-шы сыныпта оқитын Мадиярды бұралқылар талап өлтірген еді. Оқытушылар оны бір минут үнсіздікпен еске алды. Жиынға осыдан үш апта бұрын қызын итталаған Алтынгүл Жарылғапова да келді. Ол бұралқылар баласына шапқан күні киген киімі мен заттарын ала келген. Трикосын қараңыз. Мынаны хирургтар оны нетті. Дымы жоқ міне. Итталаған Алтынгүлдің қызы ауруханадан шыққан, әлі де сыртқа шығудан шошына дейді ол. Баламның жағдайы деген жақсы деп айта алмаймын, жаралар жайлап жазылып жатыр, бірақ та ол деген сыртқы жаңағы несі ғой, жаралары ғой, бірақ ішінде не болатқанын оны білмеймін мен. Обязательно біреу өлу керек па, біреу итке талану керек па, сондай жағдайды күтіп отыр ғой олар деген шын айтқанда. Ата-аналар қалада қаптап кеткен бұралқыларды құртуды талап етіп отыр. Мадиярдың өлімінен соң ғана ветеринарлар иесіз иттерді аулап өлтіріп жатыр. Енді мен бір екі аптаның ішінде мына қаңғып жүрген иттердің бәрін аулап сол жағы жеткізетін орынға жеткізсін деп тапсырма бергенім. Бұған қаражат мәселесі проблема емес, ол көп қаражат талап етпейді. Оның бәрі де бізде қарастырылған бюджетте. Яғни тек біздің қызметкерлеріміз өкіншісі сол ережені күшке енген тосып отқаны, мынандай жағдайға апарғаны. Бюджеттен ақша тауып Ақтөбеде иесіз иттерді аулағанның өзінде оларды орналастыратын питомник жоқ. Аймақ басшысы бірер аптада реттеймін дегенмен қалада қаптап жүрген бұралқыларды атпаса мәселе әзір ұзаққа созылатын сияқты. Ал 12 жастағы баланың өлімінен соң бар жауапкершілік өз мойныма аламын деген облыс әкімінің орынбасары әзір қызметінде қалатын болды. Өйткені оңдасын Оразалиннің онымен қоштасқысы жоқ. Жаңалыға қаш, Мейрамбек Симанов, КТК Ақтөбеден.